үздік озық және тиімді технологиялары бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студиядан Рауан Мыңбаев. Енді оны еркектің көңілінен шығатын ойыншық деп айтуға келмейді, бірақ заман өзгерген шығар. Мысалы, Ford жақында жаңа Mustang-ты көпшілік назарына ұсынды. Енді оны нағыз маскалы кар деп айтуға келмейді. Корейдің қатардағы көлігі сияқты көрінді. Бір сөзбен бұрынғы Mustang емес. Ал бүгінгі бағдарламада еркектердің басқа ойыншыға мотоциклдер жайлы айтамыз. Олар көңілден шығуы тиіс. Миланда EICMA көрмесі өтті. Ол әлемдегі ірі мотошоу саналады. Көрменің жаңа өнімдері жайлы алдағы бірер минутта. Бақтағы белгіден байқағанымыз бұл Харли Дэвидсон. Бірақ көз үйренген хромдалған детальдары V-ға ұқсаған қозғалтқышы жоқ. Жаңа мотоциклдің атауы Харли LifeWire, танымал америкалық мото брендтің алғашқы электрлі мотоциклі. Бағасы 29799 ақш долларынан басталады. Бір қуаттың күшімен қаланың ішінде 230 аралас жерде 150 шақырым жүріп өтеді. 3 секундтың ішінде 100 шақырым сағатты бағындырады. Ал шекті жылдамдығы 176 шақырым сағат. 2020 жыл электрлі мотоциклдер жылы. Осыны ескеріп, әрі мото өндіруші ретінде алғашқы өнімді ұсындық. Барлық дилерлік орталықтарға LifeWire-ге арналған қуаттау станцияларын орнатып береміз. Содан кейін көліктің осы түріне деген қызығушылық артады деген ойдамыз. Ал мынау Италияның Energica компаниясының өнімі. Бұл ең қуатты электрлі мотоциклдердің бірі. Energica Evaribel City Bike-ы соңғы үлгідегі ион литийлі қуаты 21,5 киловаттқа тең батареямен жабдықталады. Ендеше шекті жылдамдығы 209 шақырым сағат, ал қаланың ішінде 400 шақырым жүріп береді. Электрлі мотоциклдер үшін 2020 жыл айтарлықтай маңызды жыл болады. Жаңа үлгідегі қуатты аккумуляторды нарыққа шығарып, басқаларына ұсынғымыз келеді. Иә, электрлі байк иесі үшін бір қуаттың күшімен жүріп өтетін қашықтығы маңызды. Бұған дейін бұл көрсеткіш мардымсыз еді. Енді олар бензинмен жүретін мотоциклдерді шаңғап тұрады. Баққа әдетте 150-300 шақырымға жетерлік жанармай құйылады. Өкінішісі, қуаттау станциялар желісі жоқтың қасы. Бірақ Миландағы көрмеге келген адамдардың айтуынша, электрлі мотоциклдердің кең таралуы технологияға байланысты емес. Бәрінен байкерлердің көңілінен шығу қиын. Олардың бензинді қозғалтқыштан бас тартуы екіталай. Бізде мотоциклдің дауысы қатты естілуі тиіс деген идеямен өстік. Енді сол шуды алып тастасақ, мотоциклдің сәні кетіп қалады. Бірақ бәрі керісінше, біз адамның санасына басқаша әсер ету жолдарын табуымыз керек. Superbike Italia журналының редакторы Игор Берзидің де ой осындай. Бензинді мотоциклмен жүрген адам оның дауысына мән беруші еді. Осыдан әсер алатын. Енді азалдаған мотоциклге қызығушылар табылады дегенге сенбеймін. Жапонияның Kawasaki мотоцикл өндірушісі ескіні аңсайтын адамдардың көңілінен шығатын өнім ұсынды. Бірақ оның дыбысқа еш қатысы жоқ. Мәселе мотоциклді басқаруында. Компания өкілдері көрме кезінде EV өнімін ұсынды. Көптеген электрлі байктар мен скутерлер вариаторлы трансмиссиядан тұрса, мұнда үйреншікті беріліс қорабы сақталған. Бұл мотоциклистерге ұнау керек деп шештік. Олар бір жағынан экологияны қорғайды, екіншіден үйреншікті мотоцикл мініп жүргенде болады. EV-дің беріліс қорабы бар. Бензинді мотоциклмен жүргенде әсер сыйлайды. Ал Vespa өнімдерінің түрі де түсі де басқаға ұқсамайтыны бір көргеннен түсінікті. Италия бренді көп жылдан бері осындай мотороллер шығарып келеді. Орындықтың астына іштен жану қозғалтқышы да аккумуляторлы батарея да сияды. Өткен жылы Vespa өндірісімен айналысатын Piaggio концерні 45 шақырым сағат жылдамдықпен жүретін электрика моделін ұсынған еді. Көрме кезінде оның 72 шақырым сағат жылдамдықпен жүретін жетілдірілген нұсқасына келіпті. Бұл Vespa-ны болашақпен байланыстыратын модель. Адамдардың жағдайын ойлап, олардың баратын жеріне жетіп алғанын қалаймыз. Енді олар мотоциклдің үнін шығармай қоршаған ортаға кесірін тигізбей жүреді. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.